Бүгін онлайн режимде мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың қатысуымен ассамблеяның мультимедиалық порталы мен Қазақстан халқы интерактивті тарихи картасы таныстырылды. Жоба елбасының жүйелі жаңғыру бастамасы мен Қазақстан халқы ассамблеясының 25-ші сессиясындағы тапсырмасы аясында жүзеге асты. Қазақстан халқы ассамблеясы цифрландыру жүйесіне көшті. Жаңа ақпараттық технологияның енгізілуі этномәдени бірлестіктердің жұмысын жандандыра түспек. Көпсалалы мультимедиалық порталда онлайн режимде конференция ұйымдастырып, іс тәжірибе алмасуға болады. Осы айтулы күні Қазақстан халқы ассамблеясының мультимедиалық порталының ашылуы цифровизацияға бағытталған қадам деп есептейміз. Сонымен бірге бұл мультимедиалық портал этностар арасындағы татулық пен бірлікті нығайта түсетіне сеніміз мол. Сондықтан, құрметті Гүлшара Наушақызы, қадірменді іс-шара қатысушылар, баршаңызды Ақжайық жұртының атынан, бірінші елбасымызды, барлық ассамблея мүшелерін, бүгінгі қатысушыларды алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Жаңа ақпараттық жүйеде еліміздің көрікті жерлері жөнінде мол мағлұмат берілген. Үшті арқылы бейбітшілік және келісім сарайына, өңірлердегі мәдениет ошақтары мен қасиетті орындарға саяхат жасауға болады. Ал Қазақстан халқы атты арнайы мультимедиалық картада қазақ жеріндегі сан ұлт өкілі тарихы, ұлттық тағамы мен мәдениеті туралы ақпарат бар. Сондай-ақ онлайн режимде Қазақ радиосын тыңдап, қорда сақталған бағдарламалармен таныса алады. Алғыс айту күнінде порталға шығып, әрбір қазақстандық бір-біріне алғыс айту күнімен құттықтап атыр. Мен де өзімнің атымдан шын жүрегіммен барлық халықты алғыс күнімен құттықтаймын. Қазақстанымыз көтеріле берсін, биіктің көре берейік, халқымыз бірлікте, тәтулікте өмір сүре берсін. Өз халқымның етідін мың бір рахмет етемін. Это уникальная возможность для всех, для наших казахстанцев, ассамблейцев. Порталдың жаңартылып, ауқымы кеңеюі бізді ерекше қуантты. Енді сайтта әр өңірдің жаңалықтары жарияланады. Бұл кез келген азаматтың ассамблея белсенділерімен этномәдени бірлестіктер ұйымдастырған шараларға үн қосуына мүмкіндік береді. Біз де мультимедиалық порталға барлық ақпаратты жариялаймыз. Қазақстандық жастар бірлесіп, рухани жаңғыру, туған жер бағдарламаларын іске асыруға атсалысамыз. Мультимедиалық портал мен интерактивті карта таныстырылымының 1 наурызда өткізілуі тегін емес. 23 жыл бұрын дәл осы күні Қазақстан халқы ассамблеясы құрылды. Білден Аюпова, Азамат Балахметов, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.